сд ның тап дейді <coughs> Сыдыны д ны енді қараңыздар бізде мынандай сөйрет келген кезде бірден нені ойлаймыз бірден нені ойлаймыз қараңыздар жанама мен қиюшы деген формула бар бізде жанама мен қиюшының формуласы бар мынау соған арналған есеп Кет, қараңыздар менде мына жер белгісіз дұрыс па маған бірінші мына үлкен үшбұрышқа бару үшін а ә, шеңберге бару үшін бірінші мына ә, кішкентай шеңбермен жұмыс істеп алуым керек кішкентай шеңберде мынау АП деген жанаманың квадраты тең болады п е нің неге көбейтіндісі п ға көбейтіндісі деген формула бар мынау бізде жанама мен қиюшы деген не бар Осында форма бар міне жанама мен қиюшы так ұқсас үшбұрыш дейді ұқсастықпен қолдансақ болады дейді ну білмеймін ұқсастық бұл жерде қолданылмайтын сияқты так сонымен кетті. міне түсінікті ғой мынау иә енді осы жерден біз не істейміз ә, п е екіге тең тақ орнына қоя саламыз п ц ны тауып аламыз қазір біз так кеттік а квадрат яғни 16, алты тең болады п е нің квадраты төрт көбейту ә, дц ә, п то есть пц төрт онда ц қанша екен се екіге тең екен түсінікті деп ойлаймын бұл жер иә міне так төрт болады пц пц төрт болады мына жерде жазылайық ондай болса бізде це екіге тең болды окей бізге ce негізі жазып керек емес ладно жаза енді дәл осы нәрсені үлкен шеңбер арқылы істейміз үлкен шеңберде бізде жанама кім болып тұр пб болып тұр көріп тұрсыздар ма пб жанама оның квадраты тең болады пц енді көбейтілген пд бұл қиюшы міне пд қиюшы пц сол қиюшының шеңбердің сыртында жатқан бөлігі пб біз, квадрат бізде қанша жүз 10 он ғой өйткені п так пц бар ма біз жаңа тауып алғанбыз он алты көбейтілген пд белгісіз так мынаны бөлеміз бізде 25 бес бөлінген төрт болады иә қысқартып жібере салайық сразу пд немесе бұл бізде 6 бүтін жүзден 25 4, ба? жоқ қалай болып кетті мынау жүз бөлінген 16. алты 25 бес бөлінген 4 болып тұр ғой шынымен де иә иә бөлінген 4 болып тұр мм пе дейді а п е квадраты емес иә ох мына жерде квадрат жасып біз бәсе неге дұрыс шықпады деймін п квадрат жоқ иә иә п квадрат жоқ онда мына жер екі болады бәсе неге шықпай қалды так сегіз болады п ц сегіз болады онда так енді мына жерде 25 деген жауап жоқ қой бізде так мынау енді сегіз болады ма онда бізге Я, мына жерде п квадраты жоқ міне п е көбейту пц болады мына жерде нің квадратын алып мен так p екі так ә, так а ның квадраты он алты иә дұрыс сонымен сегіз пц сегіз болды окей енді пц ның орнына мына жерге он алты емес сегіз келеді иә кешіріңіздер мына жерде кішкене қателесіп кеттік так мына жерге сегіз келеді так онда сегіз бөлін жүз бөлінген сегіз немесе елу бөлінген төрт болады пд ой тағы да икс жиырма бес бөлінген болады короче айтқанда ол он екі бүтін бес қой значит бес болды енді он екі бүтін біз нені алып тастаймыз п ц ны алып тастаймыз он екі бүтін оннан бестен бізде сегізге теңді алып тастаймыз төрт бүтін оннан бес болады кім ол бізде ц яғни x. А, міне енді шықты